Ал жаңа жылға жақын қалғанда Тайваньның портты қаласы Цзюлинге үлкен резеңке үйрек келіп жетті. Тамаша туынды көруге мыңдаған адам жиналды. Олар жауған жаңбырға қарамай қол ұстасып, үйрекпен бірге суретке түсті. Жүзіп жүретін алып ойыншықты голландиялық суретші Флорентин Хоффман жасаған. Үйректің биіктігі 13 метр, ал салмағы 1 тонна 300 келі. Ол әлемдегі көптеген қалаларды шарлады. Мұндағы мақсат әдемі келбетімен әлемді барша адамды бақытты өмір сүруге үндеу. Цзюлинге айлағы сары үйректің Тайваньдағы соңғы аялдамасы. Ол мұнда 50 күн бойы жұрт назарында болады. Қала басшылығы осы уақыт ішінде алып ойыншықты көруге 6 миллионнан астам адам келеді деп үміттеніп отыр.